Табиғат апаты Грузия елінде есеңгіретіп тастады. Қалың жауған қардан елдің таулы аймақтары жабылып қатынасы үзілген. Ал теңіз жағалауындағы елді мекендер дүлей дауылдан жапа шегіп отыр. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Қара теңіз жағалауындағы дүлей желмен тоқтамай жауған қар су тасқынымен лай көшкініне ұласып тұрғындарды әбігерге салды. Өзендер арнасынан асып үйлерді су басқан. Табиғат апаты кезінде қатынасы үзілген аудандарға жүздеген құтқарушы мен ондаған арнайы техника жөнелтілді. Қар қалың түскендіктен шипажайдың ашылу маусымы кейінге қалды. Өмірімізге қауіп төнгендіктен үйімізді тастап кетуге мәжбүр болдық. Қазір қауіпсіз жерге барып паналай тұрмақпыз. Қуаты 8 балға дейін жеткен Сұрапыл дауыл Батуми қаласының теңіз жақ жағалауын тасталқан етті. Қазір шаһарда қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Ресей шекарасына апаратын әрі тас жол жабылып, жүздеген жүк көлігі бөгіліп тұр. Таулы аймақтарда мектептер мен балабақшаларда уақытша жұмысын тоқтатқан. Кей мекендерде қардың қалыңдығы 2 метрге дейін жетеді. Апат аймақтарында мамандар күн-түн демей жұмыс істеп жатыр. Қазір қалааралық тас жолдар тазаланып, көлік қозғалысы қалпына келіп қалды. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше жылдың осы мезгілінде Грузияда табиғат апаттары жиілейді. Сондықтан әр аумақтардағы коммуналдық қызмет дереу қимылдауға сақадай сай тұрады. Дәурен Ақашұлы, Анна Анастасиади, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия.